Көп жағдайда қызметкерлердің салғырттығы мен жауапсыздығы қайғылы жағдайға әкеп соқтыратыны анық. Оған алда көрсетілетін бірнеше материалымыз дәлел. Соның бірі Шығыс Қазақстандағы кеніште болған қайғылы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалатын болды. Бұл туралы оқиға орнында тексеру жүргізіп жатқан облыстық прокуратура қызметкерлері мәлімдеді. Бұған дейін хабарлағанымыздай, Риддер қаласындағы кеніште жұмыс істейтін 30 адам шахтаға түсіп бара жатқанда арнайы жедел сатының үстіне қабырғадан опырылған бетон құлаған. Нәтижесінде жедел сатының төбесі тесілді. Ішіндегі жұмысшылардың үшеуі зардап шекті. 25 жастағы жігіт оқиға орнында жан тапсырды. Әртүрлі жарақат алған екі адам ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша, оларға қажетті медициналық көмек көрсетілді және қазір өмірлеріне ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Ал қаза болған жігіттің отбасына материалдық көмек көрсетіледі. Қазіргі кезде оқиға болған жерде аудан прокуратурадан тексеру жүргізіліп жатыр. Тексеру нәтижесінде Қазақстан Республикасы 152-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалатын болады. Сейчас наши социальные работники, психологи вместе. Қазір біздің компанияның әлеуметтік қызметкерлері және психологтары қаза болған жұмысшының отбасына барлық көмектерін көрсетіп жатыр. Бұдан бөлек материалдық көмекте көрсетіледі. Қайғылы оқиға болған жерде тексеру жұмыстары жүргізілуде.